Әлемнің әр жерінде енгізілетін карантиннің өзгешелігі бар ма? Ал дәрігерлер мен еріктілер қалай жұмыс істейді? Біз қазір ширек ғасырдан астам уақытын Африка елдерінде дәрігер болып жұмыс істеген Біріккен ұлттар ұйымының тұңғыш еріктісі Телжан Жүнісбеков мырзамен тікелей байланысқа қосылмақпыз. Телжан аға, қайырлы кеш. Сіз көп жылдар бойы Африка елдерінде дәрігер болып жұмыс істегеніңіз білеміз. Ол жақта жалпы инфекция көп шығып жатады ғой. Сондай кезеңдер сіздің өміріңізде кездесті ме? Ол кезде дәрігерлер қалай жұмыс істейді өз? Қайырлы кеш. Ол енді Африка болсын, мұнда болсын. Әрине Африкада жаңағы жұқпалы аурулар көп болады. Оның ішінде безгек бар, немесе басқа аурулар жаңағы, ішек қарын аурулары бар дегендей. Енді барлық жерде қанды бүткі дүние жүзінде барлық принцип осылармен жаңағы күресу ол бірі оқ. Оның ішінде жаңағы мына қандай ауру пайда болған аурудың соның ары қарата елге болашаққа көп жан жақты елдегі соның тарамауына көмек соны қалай да қысқарту керек соның тарамауына күріш жасайды сол ғой басқа айтар ешқандай жоқ африкандық елдерде сол оның әрине олар бізге қарағанда жаңа иммунный система деп айтамыз олардың несі кішкене мықтылау алла тағала солай жаратқан шығар оның дегенмен де ауру барлық жерде күрес біреу біріккен ұлттар ұйымында да солай аға сіз біріккен ұлттар ұйымындағы ерікті болған тұңғыш қазақсыз еріктілер ерікті болып жұмыс істейтіндер инфекция кезінде осындай карантин кезінде қалай қолғабыс қылады сол африкада аса ешқандай ерекшелік жоқ Африка елдерінде бізге істегенде де деген әрине Африка елінде жаңағы жұқпалы аурулардың көптігінен мына біріккен ұлттар ұйымында жаңағы добровольцы деп айтамыз ба біріккен еріктісі болған ол рас оның күндіз түні сол жаңағы аурудың қасынан шықпағы емес соларды ұйымдастырып қамтамасыз етіп жаңағы аурулардың жеке біреу жұқпалы ауруы соны басқаға жұқпас етіп соған күресу мысалы бірінші гигиена жаңағы тазалық сақтау керек немесе басқа оның барлығы енді ол көп айырмашылық жоқ мен енді оны мен аса жарып бөліп айтатын ба менде ешнәрсе жоқ дегенмен принцип жаңағы өзге барлық жерде бәрібір ауруды ары қарата жан жаққа таратпау елге Біздегі карантинді халық қалай қабылдап жатыр аға? Жалпы осындай кезде тұрғындардың өзі бірінші кезекте нені білу керек, нені ескерулері керек? Енді ол қазір карантин туралы мен айтар едім, жаңағы видеороликтер бар қазір бәрі телевизияның әрбір арнасында айтып жатыр ғой не істеу керек қолдарын тазалап жуу керек немесе жаңағы ауруларға өте жақындамау керек дегендей оның барлығын бірінші гигиена ол дұрыс бірақ енді бүгінгі жағдайда біздің халық соны дұрыс түсіну керек ол айту бір дағы оны соны орындау екінші орында оны егер де айтылған дүниені орындамай қалса онда ана жаңағы аурудың ары қарата жан жақты болып елге тарап кетуі мүмкін ғой соныменен соның бәрін қысқарту керек та шетел мына қаланың шетіндегі біздің десуіміз бар бәрімізде жаңағы блокпосттар тұрған жерде олар өздерінің жұмысын істеп жатыр ғой бізге біздің денсаулығымызды сақтап халықтың денсаулығын сақтап қалу үшін соны қысқа жаңағы кіріс шығысты азайтып жатыр енді оның барлығы үлкен жұмыс соны халық түсіну керек соны тыныш үйде отыру керек үйде болмаса жаңағы әйтеуір қалай да сол қаладан сыртқа шықпау керек қой жақсы аға ұтымды пікіріңіз бен пайдалы кеңесіңізге рахмет аға аман болыңыз
Бізбен байланыста болған Біріккен ұлттар ұйымының тұңғыш халықаралық еріктісі дәрігер Телжан Жүнісбеков ағамыз болатын.